Баршаңызға сәлем! Менің каналыма қош келдіңіздер! Бүгін мен сіздерге барқыт күлі, барқытсы жайында айтпақпын. Барқыт күлі Американың тропикалық аймақтарында көп таралған. Гүлінің әдемілігі мен қош иісі үшін голландиялық гүл өсірушілер аз уақыт ішінде барқыт күлінің 100 сортын өсіріп шығарады. Ал Қазақстанда барқыт күлдің тік және жайылып өсетін түрлері таралған. Барқыт күлдің сары, қызғылт сары, лимон түстес түстері де бар. Сабағының биіктігі 10 сантиметрге жеткен сәттен бастап, гүлі түйін салады. Гүлдеген сәті тіптен керемет. Оның гүлпарлы түрі бір түптен 100 гүлге дейін шығарса, жай күлтелі түрлері бір түптен 200-ге дейін гүл жарады. Барқыт күлі гүлдердің ішіндегі ең ұзақ көктемнен алғашқы суыққа дейін гүлдейтін өсімдік. Жалпы гүлінің шыдамдылығына, әдемілігіне және төзімділігіне байланысты қала көгалдандыруында көп қолданысқа ие. Барқыт күлдің кез келген түрі тіке түскен күн көзін ұнатады. Суға өте шыдамды дегенмен жақсы гүлдеу үшін аптасына 2-3 рет суғарған дұрыс. Егер топырағы өте қатты болса, сабағы қатайып гүлдеуі де нашарлайды. Жаз айында бірнеше рет түбін қопыстып тұрған дұрыс. Өсімдікке көңді гүл түйін салғанға дейін қосу керек, ал одан әрі қарай өте көп қолдануға болмайды. Ұзақ әрі мол гүлдеу үшін гүлшоғыры тұқымданып кетпей тұрып, гүл күлтелері қоңырқай тарта бастағанда жұлып тұрған дұрыс. Тұқымын тамыз айынан бастап жинауға болады. Ал мамыр айында гүлдету үшін наурыз айының басында жылы жайда немесе үйде жылылықта тұқым арқылы көбейтеді. Тұқымы 7-10 күнде өсіп өніп шығады. Бақшаға мамырдың басында тұқымын себетін болсаңыз, жаздың ортасында гүлдейді. Каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар.